Бірнеше аптадан соң күн әбден жылынып жер құрғайды. Сол кезде орман алқаптарында өрт оқиғалары жиілеуі мүмкін. Қызыл жалының басым бөлігі былтырдан қалған сабан мен шөпті жағу кезінде орын алады. Тағы төтенше жағдай балықшылар мен аңшылардың отқа немқұрайлы қарауынан пайда болады. Сондықтан наурыздың 15-нен өңірде табиғат тіршілік көзі акциясы өтіп жатыр. Шара бір айға жалғаспақ. Мақсаты облыс тұрғындарына орман тоғайлардағы өрт қауіпсіздігін еске салу.